Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде бірінші студия. Мамыр айы жаз мезгілінің жақындайтын уақыты. Бұл күндерді біз жыл бойы асыға күтеміз. Дегенмен осы уақытта эпидемиялық жағдай күрделене түсіп, кейбір жәндіктер белсенділігін қосып, адамға деген қаупін арттыра түседі. Біз осы мәселені талқылау үшін студиямызға арнайы маман шақырдық. Бүгінгі студиямыздың қонағы облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің бөлім басшысы Құралай Теміртасқызы Абдрахманова. Қош келдіңіз. Рахмет. Бүгінгі бізбен сізбен талқылайтын тақырыбымыз мынау бір қауіпті жәндіктердің белсенділігінің артуы, оның ішінде кенелердің артуы, олардың мынау адамға деген қаупі баршамызға белгілі. Олардың шағу кейбір ауруларға әкеп соқтыруы мүмкін. Осы жөнінде кішкене біраз мағлұмат беріп өтсеңіз. Иә, өте дұрыс айтып отырсыз, орынды айтып отырсыз. Мынау жазғы уақыттан түскеннен кейін әрбір мынау эпидемиялық ахуал әртүрлі болады. Жылына қарай, жыл мезгіліне сәйкес деуге болады. Мысалы, қазіргі жазғы уақытта бізде мынау көп жағдайда кенелер шығады. Мамыр айынан бастап кенелер шығып, адамдарды жаңағы зақымды шағуы мүмкін. Өткен жылғы статистикаға сүйенетін болсақ, 100-ден астам жаңағы адамдар инфекциялық ауруханаға жатқызылып, бұларға кенелік рикетсия деген диагноз қойылып отыр. Яғни бұл көп жағдайда мынау елді мекенге шыққан кезде, табиғатқа шыққан кезде немесе ауыл тұрғындарының арасында көп кездеседі. Яғни кенеден зардап шеккен адамдар. Енді клиникалық ағымына қарай келетін болсақ, жалпы мына кенелік рикетсиоз бұл жеңіл түрде өтетін инфекциялық аурулардың бірі болып табылады. Бұл жыл сайын біздің облысымызда тіркеледі. Мына соңғы мәліметке сүйенетін болсақ, қазіргі таңда осы 7 адам тіркеліп отыр осында жаңағы диагнозбен кенелік рикетсиямен, және де 30-дан астам жалпы медициналық көмекке жүгініп отыр. Бұның ішінде жаңағы барлық адамдар кенеден зардап шегіп отыр. Соның ішінде 7 адамда жаңағы клиникалық рикетсиоз расталып отыр. Клиникалық рикетсиозды көп жағдайда кенелік энцефалитпен шатастырып жатады. Біздің облыста кенелік энцефалиттің табиғи ошақтары жоқ. Бұл мынау біздің Алматы облысында, Ақмола облысы, сонымен қатар Шығыс Қазақстан облысында жаңағы кенелік энцефалиттің табиғи ошақтары бар. Бізде кездесетін кенелік рикетсиоз бұл ауру жеңіл түрде өтіп кетеді. Науқастанған адамда біразда болу температура болуы мүмкін, және де мынау кенені шаққан орны қызарып кетуі мүмкін. Егер де адамдар мысалы көп жерде табиғатқа шыққанда бір-бірінің сыртын жаңағы тексеріп қараған дұрыс. Киінбегенде қолын, аяқ жағын төмен қарай бұны барлығын жабу керек. Өйткені өздеріңіз білесіздер, кенелер төменнен жоғары қарай шығады. Ақыры шығады да сосын өзіне бір қолайлы жерді табады, сол жерге қадалады, сол жерден шаға бастайды. Өз бетінше егер де кенені ала алмайтын болсаңыздар, бұны алудың да қажеті жоқ. Көп жағдайда пинцетпен немесе жаңағы жіппен алып атады. Бірақ бұның қауіптілігі қандай, жарты денесі қалып қою мүмкін. Сол себептен травматолог мамандарға тұрғылықты жері бойынша травматолог мамандарға жүгініп, олар арғаны өз тараптарына сәйкес іс-шараларын атқара береді. Егер де клиникалық белгілері пайда болатын болса, температура болатын, немесе жаңағы жараның қызаратын болса, әрине міндетті түрде инфекционист мамандарға жүгініп, біразда болса ем шараларын алған дұрыс. Енді бұл кенелік, сонымен қатар кенені қандай ауруды тудыруы мүмкін? Мына біздің оңтүстік өңір бар. Мына Шымкент қаласы, Түркістан облысы бар. Сонымен қатар жаңағы Қызылорда облысы бар, Жамбыл облысы. Бұда кездесетін кенелер қонға қырымды геморрагиялық қызба ауруларын тудырады. Бұл аурудың ерекшелігі, бұл вирустық этиологиясы бар аурулардың бірі болып есептеледі. Бұл адамның адамға беріледі. Мысалы жаңа кенелік рикетсиоз бен кенелік энцефалит алатын болсақ, инфекция көзі кене болатын болса, бірақ адам адамға берілмейді. Ал мына қонға қырымды геморрагиялық қызбаны мысалы науқас адам жаңағы бірінші адамда кене тістерлік, бұл клиникалық белгілері пайда болатын болса, көп жағдайда асқынуларды қан кетеді бұндай адамдар. Мұрыннан қан кетуі мүмкін, шектен қан кетуі мүмкін. Сол кезде жанындағы адамды зақымдауы мүмкін. Бұның жаңағы қауіптілігі ерекшелігі осымен сипатталады. Сонымен қатар мысалы бұл жаңағы екінші адам науқастанған үшінші адамды төртінші адам зақымдай берсе, сол адамда клиникалық белгілер өте ауыр түрде өтеді. Бұл өзінің сондай бір ерекшелігі бір осымен сипатталып отыр. Алматы облысында жаңағы кенелік энцефалит кездеседі. Бұл да әрине ол жерде тұратын тұрғындар өздері жыл сайын жаңағы қауіпті топ бар, бұлар екпесін алып отыр. Өте жақсы. Біздің өңірде энцефалиттік кенелердің табиғи ошақтары жоқ деген сіздің сөзіңіз біздің облыс тұрғындары үшін бір үлкен бір қуанышты жағдай.
біздің облыста тұрып атқаны тәуба деп қалатын шығар. Дегенмен, сіз бір ақпарат айтып өтсеңіз, бізде кенелерік энцефалиттің жоқ болуымен қатар, енді сырттан басқа аурулар әкелінуі мүмкін ғой. Әрине, дұрыс айтасыз, мынау оңтүстік өңірді алайық, біздің жаңағы қоңға қырымды геморрагиялық қызба деп отырмын. Сонымен қатар бізде шекаралас жатқан Ресей Федерациясы бар. Бұларда жаңағы табиғи ошақтары бар кенелік энцефалиттің, әрқашанда әрине сырттан әкелу қаупі бар. Осыдан біздің тәжірибемізде 3 жыл бұрын Ресей Федерациясына біздің Қазақстан Республикасы Павлодар облысының тұрғыны сол елге шығып жаңағы балық аулауға барады достарымен. Сол кезде бұл адам жаңағы шағады бұл адамды. Бұл еліне оралады, клиникалық белгілері пайда болады, температура болады, температурасы дене қызу жоғарылап, шағым бәрі пайда болады, содан кейін бұл инфекционист мамандарға жүгінеді. Әрине, бұл адамға дер кезінде диагнозы қойылып, расталып, бұл адамды әйтеуір емдеп алды. Бұл аурудың ерекшелігі кенелік энцефалиттің бұл адам ағзасының орталық жүйке жүйесін зақымдайды. Егер де дер кезінде медициналық көмекке жүгінбесе адам, диагнозы дер кезінде қойылмайтын болса, жүріп қалуда мүмкін ғой, әртүрлі жағдайлар болып жатады. Дегенмен де мысалы, әр адамда клиникалық белгілері әртүрлі жүруі мүмкін. Бес саусақ бірдей емес қой, сол сияқты адам ағзасы бірдей емес. Кейбір адамдарда клиникалық белгілері тез арада кенеттен пайда болса, кейбір адамда бір 2-3 күннен кейін туындауы мүмкін. Бұл әр аурудың жаңағы инкубациялық кезеңіне байланысты, сонымен қатар адам ағзасын өзін жаңағы оғанда байланысты есептеледі. Сол адамды емдеп алып, әйтеуір аман есен шығарылып, ешқандай жаңағы асқынулармен әкелген жоқ. Асқынулар болу мүмкін, орталық жүйке жүйесін зақымдалғаннан кейін бұл инвалид болып қалып қалуы мүмкін. Яғни осындай фактілер тіркелуі мүмкін, қаупі бар. Өте қиын екен. Мынау енді жазғы уақытты бәріміз қуанышпен қарсы аламыз, шу уақытты күндер келеді. Дегенмен осы жазғы уақыттың бір эпидемиологиялық қандай бір ерекшеліктері бар. Одан бізде де кездеспесе де сырттан басқа елдерден әкелінуі мүмкін ғой аурулар. Иә, өте дұрыс айтасыз, сырттан әкелу қаупі әрқашанда бар. Мысалы, бізде қазіргі таңда туристер өте көп шығады сыртқы елге. Көп жағдайда жалпы ең қауіпті аурулардың бірі бұл холера, тырысқақ дейміз. Өздеріңіз білесіздер, мына холера бұның әрбір елде әкелуі мүмкін. Қазіргі таңда мына Африка елдерінде көп тіркеледі, Үндістан елінде көп тіркеледі. Яғни холераны вибрион дейміз, холера қоздырғышы қай жерде мекендейді, қай жерде санитарлық техникалық жағдай нашар, қай жерде лас, қай жерде дұрыс тағам жоқ, қай жерде су жоқ, сол жерде бұл холера нағыз мекендейтін орны болып есептеледі. Адамға тез арада шығады, бұл қатынастық жол арқылы, су арқылы жұқтыруы мүмкін, тағам арқылы жұқтыруы мүмкін. Сондықтан мына көп жағдайда біздің туристер сыртқа шығады ғой. Енді сыртқа шыққаннан кейін кез келген жерден тамақтанудың қажеті жоқ. Әртүрлі мына экзотикалық тағамдар болады, жаңағы теңіз өнімдері деп атады. Бұл термиялық өңдеуден өтті ме өтпеді ме оны ешкім білмейді ғой. Сондықтан кез келген жерден стихиялық түрден тамақтанудың ешқандай қажеті жоқ. Сонымен қатар кез келген жерде суды да ішудің пайдаланудың қажеті жоқ, өйткені су арқылы бұл да беріледі. Сондықтан егер туристер баратын болса, өзінің жаңағы тоқтаған жаңағы гостиницасы бар ғой, сол жерге тамақтанған дұрыс. Кез келген жерде тамақтанудың қажеті жоқ, өз өтініші тағы да басқа жерге шығудың да қажеті жоқ. Мен мысал ретінде айтып кетейін, осыдан бізде бұл 5 жыл бұрын лихорадка бір науқас келді, бұл жаңағы Таиланд еліне шығады. Сонда бұны шыбын шіркейлер шаққан. Сонда біздің елге оралатты, осында инфекциялық ауруға түсіп, жаңағы лихорадка папатачи деген сондай науқазбен, жаңағы диагнозбен бұл неге түсіп отыр инфекциялық ауруханаға. Сонда біз анамыз жаңағы сұрадық қой, қайда болдың, қайда барын десе, бұл адам мысалы жаңағы гидпен бара жатып, өз өтінші кетіп қалғанда, өз өтінші бармайтын жерге барып қыдырған ғой. Өз аралаған, өз өтінші жаңағы, және де сол кезде бұны шыбын шіркейлер шаққан. Сонымен қатар мысалы мен айтып кетейін, өткен жылы мына Екібастұз қаласына лихорадка денге дейді, денге қызбасы деген ауруды сырттан біздің мына Екібастұз қаласының тұрғыны Бангладеш елінен әкеліп отыр. Бұл адам сол жерде жұмыс атқарған, сол жерде 6 ай уақыт болған, содан кейін жаңағы шыбындардан зардап шегеді, яғни шыбын шағып алған бұл адамды. Лихорадка денге адамдардан адамға берілмейді, инфекция көзі болып, маса болып есептеледі. Әрине бұндай масалар біздің елде кездеспейді. Бұл адам елге оралып, инфекциялық ауруханаға жатқызылып, дер кезінде диагнозы расталып, бұл адамды емдеп алды. Аурудың ерекшелігі немен сипатталады, не себептен бұл аса қауіпті инфекция қатарына жатады? Мысалы, лихорадка деген жаңағы науқас адам бір рет ауырса,
бұны емде болады. Бұның бірнеше түрі бар. Басқа түрімен ауқастанатын болса, екінші рет бұл не өлім жетімен аяқталады, немесе жаңағы әртүрлі асқынулармен қан кетуі мүмкін. Сондай біздің клиникалық ағымы осылай есептеледі. Сондықтан да біздің жаңағы айтарымыз туристтарға өте сақтық шараларын сақтау керек, кез келген тамақтанудың қажеті жоқ. Мынау егер де жаңағы шыбын-шіркей көп кездесетін жағдай болсын, кенер болсын, біздің тұрғындарға айтатын репеллент деген болады ғой, мынау арнайы маздар болса, оны жаққан дұрыс, қолданған дұрыс, мына мойын тұсын жапқан дұрыс, бетінде жапқан дұрыс. Бұл енді әр адамның өзінің ешқандай қиындық туындырмайды ғой, өзінің жаңағы жеке сақтық шараларының бірі болып есептеледі. Құралай Теміртасқызы, сіздің айтып отырған мағлұматыңыз өте құнды, әсіресе мынау жазғы уақыт жақындаған сайын. Демалыстың уақыты жақындай түседі ғой, сол кезде адамдар шетелге барамын жоспарлары бар болса, сіздің мынау айтқан кеңестеріңізді пайдалансын деп есептейміз деп ойлаймыз. Ол өте құнды мағлұмат бердіңіз. Мен енді тағы бір сұрайын деген, мынау енді бізде өзіміздің бір қауіптеріміз бар ғой, қаланың ішінде, облыстың ішінде. Оның ішінде мысалы қаңғыбас иттердің қаупі, олардан қалай сақтану керек, олардың қандай бір бізге төндіретін бір қаупі бар? Биылғы жылы, мынау ағымдағы жылы 4 айдың ішінде 600-ден астам жаңағы медициналық көмекке жүгініп отыр. Бұлар жаңағы қаңғыбас иттен, белгілі иттен, белгісіз ит бар, мысығы бар, жабай жануарлар бар, сол адамдар зардап шегіп отыр. Бұның ішінде 200-ден астам адам жаңағы белгісіз иттен зардап шегіп отыр. Бұл негізгі инфекция жаңағы қаңғыбас иттер болсын, белгілі иттер болсын, бұлар жабай жануар болсын, бұлар жаңағы құтырма аурудың қоздырғыштары, инфекция көзі есептеледі. Құтырманың мынау эпидемиологиялық ерекшелігі немен сипатталады? Егер де адамда клиникалық белгілері пайда болатын болса, диагноз расталатын болса, бұл 100% жағдайда өлім жітіммен аяқталатын аурулардың бірі болып есептеледі. Осы себептен бұл аса қауіпті инфекциялар қатарына жатады. Соңғы жағдай мынау біздің облысымызда 2015 жылы Ақсу қаласының елді мекенінде тіркелді. Адам мынау жаңағы үйдің иесі өз итінен зардап шегеді, бірақ медициналық көмекке жүгінбейді. Егер де адамдар мысалы жаңағы иттен болсын, мысықтан зардап шегетін болса, тістеп алса, әсіресе балалар бар, далада ойнап жүреді ғой, жараның орнын міндетті түрде сабынды сумен жуу керек, кәдімгі бір сабынмен. Бұл сілтілі орта біраз да болса жаңағы вирусты бейтараптанып жояды. Содан кейін тұрғылықты жері бойынша екпе алған дұрыс. Травматолог мамандарға жүгініп, көрсеткіш бойынша екпе тағайындалады. Бұл екпенің ерекшелігі, бұл тек қана эпидемиологиялық көрсеткіш бойынша тағайындалады. Яғни травматолог мамандар өз бетінше үзуге болмайды, өз бетінше тоқтатуға тағы болмайды. Бұны тек тоқтататын травматолог мамандар. Бұл жаңағы екпе ауруды болдырмау мақсатында ғана тағайындалатын екпелердің бірі болып есептеледі. Жақсы. Құралай Теміртасқызы, мен тағы бір сұрайын дегенім, жазда, жазғы уақытта енді әртүрлі аурулар болады ғой. Сіздің бір енді маман ретінде мынау адамдарға беретін бір әмбебап универсален дейді ғой, әмбебап бір кеңесіңіз болса, қалай мынау ауруларды, аурулардан алшақ болып, аулақ болып, олардан аман қалудың бір қандай әдістері бар? Енді мен бірінші тоқталып кететін бір цирроз ауру бар. Бұл да аса қауіпті инфекциялар қатарына жатады. Инфекция көзі жаңағы үйдегі кәдімгі ұстап отқан сиыр малы мен ұсақ малдар. Егер де бір цирроз расталатын болса, бұл малдың ұстаудың ешқандай қажеті жоқ. Көзін жойып, жаңағы мал тұрған жерді жаңағы дезинфекция жұмыстарын жасап, орнына басқа таза малды алған дұрыс. Өйткені биылғы жылы бізде 5 жағдай тіркеліп отыр облысымызда. Барлық жағдайда жаңағы адамдар ауру малмен қатынаста болған. Сонымен қатар шикі сүттің пайдаланатын ешқандай қажеті жоқ. Оны ішкен күнде 5 минут болсын жаңағы қайнатқан дұрыс. Және де мына стихиялық түрде көшеде ешқандай сүт өнімдері сатылады, бұның да алудың ешқандай қажеті жоқ. Өйткені білмейміз, қай ауладан қайдан келіп отқан болса, бұл жаңағы бруцеллез аурудың алдын алудың бір шараларын бірі болып есептеледі. Құтырма ауруына келетін болса, жаңа айтып өтіп кеттіммен, бұл міндетті түрде травматолог мамандарға жүгініп екпесін алған дұрыс. Сонымен қатар мынау көп жағдайда біздің туристер сыртқа шығады ғой, сол кезде мынау құтырманың инфекция көзінің бірі болып жаңағы маймыл болып есептеледі. Ол да бар, жабайы жануарлар бар, сыртқа шыққаннан кейін әртүрлі зоопаркқа барады, неше түрлі жануарды көбінесе балалар ойнайды. Сол кезде маймыл тістеп алуы мүмкін. Бұған да немқұрайлы қараудың қажеті жоқ. Әрине ол жақта шетелде бұлар екпелерін ала алмайды, өйткені қымбат. Үйге келгеннен кейін міндетті түрде медициналық көмекке жүгініп екпесін алған дұрыс. Көп жағдайда бізге мындай сұрақ сұлатады. Мысалы, мені бір ай бұрын жаңа ит тістеп алды дейді. Медициналық көмекке жүгінейін ба, барайын ба? Міндетті түрде бару керек. Яғни оған қараудың қажеті жоқ.
бір ай бұрын істедім, екі ай бұрын істедім, міндетті түрде бару керек. Уақыт өтіп кетеді. Бару керек. Өйткені бұл құтырманың бір ерекшелігі, жаңағы инкубациялық кезеңі 10 күннен 1 жылға дейін созылады. Сондықтан міндетті түрде бұған барған дұрыс. Мысалы, өткен жылы Түркістан облысында 14 жасар бала жаңағы құтырмаға шалдығып, өкінішке қарай қайтыс болды. Бұл бала жаңағы көшедегі жүрген қаңғыбас иттен зардап шеккен. Сонымен қатар мына Қызылорда облысына Тәжікстан Республикасы азаматы бір құтырманы сырттан әкеліп отыр. Бұл адам өзін жаңағы ауласында белгілі иттен зардап шеккен. Медициналық көмекке жүгінеді, хирург-травматологтарға барады, жараның орнын жуады, бірақ екпеден бас тартады. Бұл азамат бізде Қазақстанда Маңғыстау облысында жұмыс істейді екен, бізге жолда келе жатып, пойызда жаңағы клиникалық белгілер айқындалып, мына Қызылорда облысында Шиелі ауданында сол жерден пойыздан жаңағы бұны инфекционист мамандар түсіріп алады. Яғни әрине бұл да өлім жазамен аяқталып отыр. Владимир Тасқызы, сіздің мынау жауаптарыңыз біздің азаматтарымызға өте құнды деп есептеймін. Осы әсіресе қазіргі жазғы уақытта демалысын ұйымдастырайын деп жоспарлап жүрген азаматтарымыз болса, сіздің пайдалы кеңестеріңізді ойға түйіп, қаперінде ұстайды деген ойдамыз. Ал енді құрметті көрермендер, осымен телебағдарламамыз тәмам. Келесі кездескенше.